Қош келдіңіздер, қыздар, қалдарыңыз қалай? Менің оқырмандарым, өте қуаныштымын көргендеріме. Амансыздар ма, жағдайларыңыз жақсы ма? Менің дауысым естіліп тұр ма, қыздар? Айтып жіберсеңіздер. Барлықтарыңызға саламатсыздар ма? Бүгін, қыздар, мен айттым, иә, дүйсенбі күні міндетті түрде эфирге шығам деп, екі күн демалыс жасаған болатынмын. Бүгін бізде тақырып іштің қатуы, запор. Не үшін бізде ондай проблема болып жатыр, одан біз қалай құтыламыз. Сол жайлы мен сіздерге қысқаша нақты айтып өтетін боламын. Иә, өте қуаныштымын, қыздар, дауысым барлығы естіліп тұр, иә, олай болса біз бастай берейік, қыздар. Алдағы уақытта, қыздар, қосыла жатар, иә. Жалпы не үшін бізде іштің қатуы болады? Қазір себептерін сіздерге бірінші айтайын, одан соң рационды айтамын, иә, профилактикасын айтатын боламын. Және де өзімнің жағы не істеу керек екен запордан құтылу үшін. Көбінесе бізде мына диета ұстаймын деп қыздар арықтағым келеді дейді да, сосын ешқандай жаңағы майлы тамақтардан мүлдем бас тартады, суды өте аз ішуі мүмкін, отек болып кетемін, ісініп кетемін деп, содан да жаңағы іштері қатып жатады. Сондай да проблемалары бар. Немесе жүкті әйелдер болсын, немесе жаңағы босанған әйелдер болсын, иә, олар да проблемасы осы іш қату болып жатады. Не үшін екен өздері де онша түсіне бермейді, қалай құтылсам екен дейді. Иә, қыздар қосылып жатыр. Жақсы, олай болса, қыздар, не үшін запор, не үшін іш қатуы бізде болады? Ол бірінші асқазан ішек жолының жаңағы жұмысының нашарлауы. Бізде не үшін асқазан ішек жұмысы нашарлайды? Өйткені көбінесе біз таңертең ерте тұрмаймыз, иә? Таңертең сағат 10-да тұруымыз мүмкін, 11-де тұруымыз мүмкін, дұрыс па? Ал біз шынына келгенде таңертең сағат 7-8-де тұрып, таңғы асымызды міндетті түрде ішіп алуымыз керек. Не үшін? Өйткені біз асқазан ішек жұмысын жақсартуымыз үшін. Егер сіздің асқазан ішек жұмысыңыз жақсы жұмыс жасайтын болса, онда сізде іш қату деген процесс болмайды. Егер асқазанмен қандай да бір ауру болмаса, демек, таңертең ерте тұрып таңғы асыңызды ішетін болсаңыз, сізде ас қорыту процесі жақсы жұмыс жасайтын болады. Таңертең, қыздар, міндетті түрде таңғы асты ішіп болған соң бір 15-45 минуттың ішінде сіз үлкен дәретке шығуыңыз қажет. Ол норма болып саналады. Яғни, қалыпты жағдайда сізде запор болмаса, күнделікті таңертең таңғы асыңыз құнарлы болса, иә, оны ішіп болған соң сіз 15-45 минуттың ішінде әжетханада үлкен дәретке отыруыңыз қажет. Ол норма болып саналады. Ал ондай жағдай болмаса, екі күнде бір рет үлкен дәретке шығуда, ол да қалыпты жағдай, қыздар, ол да қалыпты. Ал жаңағы 3-4 күнде бір апталап жүретін адамдар бар, иә, үлкен дәретке шыққысы келмейді, немесе шынымен де жаңағы шыға алмай жүретін, қиналып жүретін адамдар бар. Вот соның барлығы ол уже запор болып саналады. Екіншісі, қыздар, дәрілік препараттар. Сіздер мысалы қазір не көп, жаңа БАДы көп, иә, әртүрлі фирманың БАДтарын сіздер қолдануларыңыз мүмкін. Мысалы, мысалы демей қояйын, жаңағы дәрумендермен де қандай да бір витамин жетіспей жатыр ағзама, сол витаминді алу үшін мен осындай батты ішуім қажет деп ойлайсыздар. Соны алып ішесіздер, түрлі-түрлі дәрілерді ішесіздер, арықтатуға арналған дәрілерді ішулеріңіз мүмкін, немесе жаңағы жасару үшін, немесе қандай да бір гормондық дәрілер ішулеріңіз мүмкін, иә. Оның барлығы мына біздің асқазан ішек жолының жұмыс жасауын нашарлатып тастайды. Сол арқылы да кей адамдарда запор болып жатады, іштері қатып жатады, қыздар. Сол себепті, егер шамаларыңыз келгенше, әрбір дәруменді сіздер тамақтан алуға тырысыңыздар, иә. Әр сезонның өзінің бір жаңағы сондай керемет тағамдары бар, иә. Мысалы, жаз айларында жаңа қарбыз, қауын болатын болса, көктемде енді свежий малина, клубника мысалы шығып жатады, иә. Соның барлығы өз сезонында жаңағы дәрумені көп болады құнарында, жаңа құрамында. Иә, қазір мысалы анардың, алманың сезоны.
қазір сол тағамдарды сіздер көбірек тұтынатын болсаңыздар, сіздерде гемоглобин төмендеп кетпейді. Яғни, қазір сіз гемоглобинді өте көп мөлшерде қолданатын болсаңыз, қазірдің өзінде сіз мына ағзада, яғни бас айналу деген процесс болмайтын болады. Іш қату деген процесс болмайтын болады. Түсінікті, иә? Бұл екінші, яғни дәрілік препараттарды біз азайтамыз қыздар. Шамаларыңыз келгенше барлығын табиғи қолданыңыздар. Өйткені біздің ағза бұрынғы заманнан бастап уже табиғи заттарды алып қолданып, соларды 100% қорытуға үйренген, да, біздің ағза, біздің асқазан. Ал сіз қазір аласта әртүрлі химияларды өзіңіздің асқазаныңызға тыға беретін болсаңыз, оның барлығы мына біздің асқазанның жара пайда болуы мүмкін, язва деп айтып жатамыз, иә. Немесе сізде гастрит болуы мүмкін, немесе панкреатит болуы мүмкін, бірақ асқазанның проблемасы туындауы мүмкін, запор болуы мүмкін, қыздар. Бұл екіншісі. Енді үшіншісі – диета. Яғни дұрыс тамақтану мен диетаны көп қыздар шатастырып жатады. Особенно мына арықтағысы келетін қыздар. Мен жаңағы диета ұстасам, салмағым жақсы түседі ғой дейді. Мүлдем рационда май болмайды. Мүлдем майдан бас тартады. Мүлдем мучнойдан бас тартады. Тек сұйықтық ішуі мүмкін, да, тек жаңағы арықтататын коктейльдерді ішуі мүмкін диета ұстайым деп. Тек қана жаңағы сұйық тағамдарды ішуі мүмкін, иә, бірақ әртүрлі крупадан жасалған тағамдардан мүлдем бас тартуы мүмкін, толып кетем, салмақ қосылып кетеді деп. Ол дұрыс емес, қыздар. Диетаны не үшін ұстайды, диета деген қайдан шықты деп айтатын болсаңыздар, иә, жалпы диета ол мына адамның, мысалы енді айтамын ғой, непереносимость лактозы болатын адамдар бар, иә, сүт өнімдерін мүлдем іше алмайтын, сүт ішсе болды, іш өтіп кете беретін адамдар болады. Вот солар ішсе болады, солар ұстанса болады да диетаны. Оларға отдельно, жаңағы асқазан ішек ауыратын адамдарға отдельно диета бар. Бауыр ауыратын адамдар мысалы майлы тамақ жей алмайды, дұрыс. Майлы тамақ жесе бауыры, өті жаңағы ауырып, жүрек айнып, құсып, сондай жағдайлар болып жатады. Соларға арналады диета. Немесе қандай да бір операция болған болса, операция болғаннан соң сізге қою тамақтарды мысалы жей алмайсыз, дұрыс па? Жаңағы разрывпен босанған әйелдерге де айтып жатады. Сізге диета ұстау керек, сізге мучной тағамдарды жеуге болмайды дейді. Өйткені біздің жаңағы үлкен дәретіміз қатып қалуы мүмкін, сосын запор болып қайтадан қиналуыңыз мүмкін. Сондай себептерде ғана диета ұстау керек. Диета 15 түрі болатын болса, ол тек қана медицина саласында дәрігерлер өздері тағайындау керек, қыздар. Ол бірақ дұрыс тамақтануға жатпайды. Диета мүлдем бөлек нәрсе, оны сіз круглый год ұстана алмайсыз. Мысалы, тек бір ай ұстануыңыз мүмкін, немесе жаңағы операция жасалған жеріңіз жазылғанша ұстануыңыз мүмкін, немесе бауырыңыз жаңағы ауру асқынып уже қалпына келгенге дейін ұстануыңыз мүмкін, да, бірақ жыл бойы 12 ай ұстануға болмайды диетаны. Түсінікті, иә? Енді диета емес, дұрыс тамақтану. Сіздер диетадан бас тартып дұрыс тамақтануға көшулеріңіз керек, яғни рацион, қыздар. Рационда міндетті түрде сіздерде дәрумендерге бай тағамдар болу керек. Алдағы уақытта тағы да айтам, және де мына пайдалы майлар деп айтамыз, иә, оны да міндетті түрде біз рационға қосуымыз қажет, қыздар. Келесі мына қараңыздар, қимылдың аздығы. Яғни сіз офиста жұмыс жасайсыз. Сіз офиста отырасыз, таңертең сағат 7-8-де отырдыңыз, кешкі сағат 6-да тұрдыңыз, да, енді. Сондай жұмыс болатын болса, ондай адамдарда да мына асқазан ішек жұмысының жағы әрі қарай дамымай қалады да, тұрып қалады. Яғни жеген тамағыңыз жесіз отырып сол жерде тұрып қалады да, ол қорытпай қалады. Сол арқылы да сізде іш қату процесі болуы мүмкін. Егер сондай жағдай болатын болса, онда да сізде жаңағы іш қату жүріп, міндетті түрде ондай жағдайда не істейміз? Шамаңыз келгенше бір әжетханаға барып келсеңіз де, әр жарым сағат сайын, әр 2 сағат сайын жүріп тұрыңыз, көбірек жүріп тұрыңыз. Ана жеген тамақтарыңыз міндетті түрде мына асқазан ішектен толықтай өту керек. Тоқ ішек болсын, тік ішек болсын, не барлығынан толықтай қорытылып жақсы шығып кетуі қажет. Сіз соған көмектесуіңіз қажет. Міндетті түрде 15-20 минут жаңа перерыв жасап тұрыңыз әр 2-3 сағат сайын, қыздар. Сонда сізде запор деген проблема болмайтын болады. Келесі, қыздар, судың нормасы. Яғни суды көп ішпейтін қыздар бар. Іше алмаймыз дейді, не істесек болады дейді, немесе оның орнын
ана шай ішсек бола ма дейтін қыздар бар, немесе жаңағы газдалған сусындар ішсек бола ма дейтін қыздар бар, иә, арамызда, иә. Вот жоқ қыздар, олай болмайды. Сіз газдалған су ішсеңіз де ол сіздің ағзаңызға зиян, сіз шай ішсеңіз де ол ағзаңызға зиян, иә. Бүкіл ағзаны сіз шлак токсинді толтырып тастайсыз ағзаны, жаңағы асқазан ішекке. Мына байқасаңыз, мына ішектеріңіздің барлығының шырышты қабаты бар ғой, соның барлығы кәдімгідей кір жинала береді, жинала береді. Байқасаңыздар, пиала қара жаңа чай ішесіздер ғой, чай ішкен кезде, шайды ішіп болған кезде жаңа пияланың сыртының барлығы, білесіздер, жаңа краска болып тұрады, иә, қап қара болып, енді қара қоңыр болуы мүмкін, оның барлығы краска. Яғни дәл солай сіз шай ішкен кезде де сіздің ішектеріңіздің барлығына сондай краскалар жабысады, ол уже бізде шлак болады. Шлак ары қарай шығып кетпейтін болса токсинге айналады, сосын бүкіл ағзамызды улайтын болады қыздар. Біздің жағы бетімізге тез әжім түсуі, өзімізді жағы нашар сезінуіміз, иә, әлсіздік, оның барлығы сол токсиннің бүкіл денемізге тарап жатқаны деген сөз қыздар. Содан шамаларыңыз келгенше таза су ішеміз. Таза суды біз енді судың нормасын қалай білуіміз қажет деп сұрауларыңыз мүмкін. Судың нормасы, қыздар, өздеріңіздің салмақтарыңызды 30-ға көбейтесіздер. Біреуде 2 литр, яғни 2000 грамм шығуы мүмкін, біреуде 2500 грамм шығуы мүмкін, біреуде 3000 грамм шығуы мүмкін, е? Ал сіз өзіңізкін көбейтіп көріңіз, сол кезде сол сіздің бір күндік ішетін суыңыз. Яғни енді ол суды біз қалай ішеміз? Иә, суды қалай ішеміз? Енді бірден отырып 2 литр суды іше алмайсыз қой сіз, дұрыс па? Сол үшін суды ішетін кезде біз тамақтан алдын 20 минут бұрын ішеміз, тамақтан соң 40 минуттан соң ішеміз. 40 минут, 1 сағат, 1 жарым сағаттан соң ішсеңіздер болады. Тамақтан алдын не үшін? Өйткені біз жаңағы жейтін тағамымыз сұйық болсын, қою болсын, соны жақсы сіңдіру үшін алдын ала су ішіп аламыз. Жақсы сіңеді сонда. Тұрып қалмайды, тамағымыз ішке барып тұрып қалмайды. Жаңа қою жерде балшықтың үстіне балшық түсе салмайды, кәдімгідей судың үстіне түскеннен кейін оның қорытылуы жақсы болады, метаболизм жақсы жұмыс жасайтын болады қыздар. Дәл солай, ол қорытылып бүкіл дәрумендер қажетті біздің ағзаларға кеткеннен соң қайтадан су ішеміз де жаңағы қалып кеткен шлактардың барлығын тазалап шығамыз. Түсінікті, иә? Дәл солай, сіз мысалы күніне 4-5 рет тамақ ішетін болсаңыз, яғни 8 стакан, 10 стакан су ішесіз бір күнде, иә? 4 болса 4-ті 2-ге көбейтеміз, 8, дұрыс па? 8 стакан су. Енді бір ішкенде қанша грамм су ішу керек деп сұрауларыңыз мүмкін. Бір ішкенде, қыздар, өздеріңіздің жаңағы 2 литр ма, мысалы 2000 грамм, 2000 граммды сол 8-ге бөлесіздер. Сонда бір ішкенде 200 грамм, 250 грамм шығуы мүмкін де, бір ішкенде бір стакан суларыңыз сонша болуы қажет. Ол әр адамда әртүрлі болады қыздар, солай есептеп аламыз өзіміз. Түсінікті, иә? Сонда сіздер запордың бір себебінен құтылатын боласыздар. Келесі генетика. Яғни сіздің ата-анаңызда ішқату болған болса, онда сізде де болуы мүмкін. Ол генетически предрасположенность деп айтамыз да, солай табиғи заңдылық, табиғаттың заңдылығы деп айтсақ та болады. Ондай жағдайларда енді шамаңыз келгенше рационды дұрыстап запордан құтылуға әрекет жасаймыз. Түсінікті, иә қыздар, иә. Енді запор менде бар ма жоқ па, мен оны қалай білем, қалай біле алам деген сұрақ болуы мүмкін, иә. Сізде егер ішіңіз жаңа үлкен дәретке 4-5 күн бармасаңыз, одан бөлек мына ішіңіз кәдімгідей прям ісіп, иә, мен қазір мысалы жүктім ба, осы жүктілік сияқты кәдімгідей ісіп тұратын болса, байқасаңыздар, месячный келетіннің алдында 2 күн алдын, 3 күн алдын іштеріңіз ісе бастайды, сіздерде салмақ қосыла бастайды. Сол кезде көбісі уайымдайды, менде салмақ қосылып жатыр, не істесем болады, осы всегда месячный кезде сондай ісіп кетем, ішім ісіп кетеді деп айтып жатасыздар, иә. Оның барлығы қалыпты жағдай, месячный кезде адамның іші ісе. Дәл солай запор болған кезде де адамның іші іседі қыздар, өздеріңіз байқайсыздар. Дискомфорт болады, өзіңізді жаңағы ауыр сезінесіз, және де жаңағы жүрегіңіз айнып құсқыңыз келіп кетеді. Өйткені астынан шықпаған нәрсе барлығы жоғары қарай көтеріледі да аузыңыздан шығып кетуі мүмкін, дұрыс па? Түсінікті ма барлығы қыздар? Енді одан бөлек мына үлкен дәретте қыздар, қанның араласуы, иә,
яғни сіздің үлкен дәретке шыққан кезде қиналып, және де қан аралас болатын болса, иә, және де үлкен прям қатты болатын болса, оның барлығы, демек, сізде запор проблемасы бар деген сөз. Сіз шықсаңыз да, сізде қиындықпен ол нәрсе жүзеге асады да, сол нәрсе, демек, сізде запор бар деген сөз. Енді не істеуіміз қажет? Не істеуіміз қажет? Бірінші, міндет түрде біз дәрігерге баруымыз қажет. Вот менде запор, мен осылай тамақтанамын, осындай дәрілерді ішемін, менің жұмысым осындай, бірақ бәрібір менде запор бар, не істесем болады деп дәрігерге айтасыз. Өзіңіздің терапевттарыңыз, ВОП дәрігерлері, иә, солар сізге жаңағы обследование дайындау керек, яғни рентген түсіруі мүмкін, да, жаңағы асқазан ішектеріңізді түсіруі мүмкін, немесе шланг жұтуларыңыз мүмкін, да, әртүрлі жағдай болуы мүмкін, тексереді сіздерді. Толықтай тексерістен өткенде барлығы, егер сізде ешқандай асқазан ішек жарасы болмаса, барлығы жақсы болса, бірақ сонда да сізде запор болатын болса, онда біз міндетті түрде рационды дұрыстауымыз керек. Екінші, не істеуіміз керек, иә? Екінші, қараңыздар. Біз рационға көбірек клетчатка қосуымыз қажет. Клетчатканы енді талшық деп айтамыз, көпсі түсіне бермеуі мүмкін. Ол бізде клетчатка деген осылай сатылады, аптекада сатылуы мүмкін, магазинде сатылуы мүмкін, біз тамаққа қосуымыз мүмкін, айранға қосуымыз мүмкін. Күнделікті 15-20 грамм. 15-20 грамм аласыздар, қасықпен, иә, сорпаға араластырып жүрсеңіздер болады, шай емес, енді суға араластырып жүрсеңіздер болады, немесе кефир, айранға араластырып жіберсеңіздер болады, солай ішіп аламыз. Күнделікті, қыздар, ол бір күн істеп болды, сонымен барлығы кетіп қалады деген нәрсе жоқ. Одан бөлек, екінші, біз рецептсіз берілетін жаңағы шөп шайлар, иә, егер сізде әрдайым запор болатын болса, демек, сізге шөп шайларды ішуге болады. Жаңа, бірақ рецептсіз берілетін, барлығына қол жетімді, қолдана алатын, арзан тұратын фитачай, яғни запордан құтылатын, ол сена болуы мүмкін, иә, сенол деп айтып жатамыз, көп түрлері. Бірақ сіз оны постоянно іше бермейсіз, пока сіздің запорыңыз толықтай кеткенше ішесіз. Яғни аптасына 1-2 рет ішсеңіз болады, жаңағы қай күні, мысалы, ішіңіз ауырып, үлкен дәретке шыға алмай жатасыз, сол кезде сол сена фиточайларды ішсеңіздер болады. Егер сізде хронический болатын болса да, әрдайым сізде запор болатын болса, онда ішуге болады, қыздар. Келесі, су. Жаңа мен сіздерге айттым, суды міндетті түрде орындаймыз. Күнделікті судың нормасын орындап отырсаңыздар, жайлап-жайлап сіздердің запорларыңыз кететін болады, қыздар. Келесі, бізде мына фрукты, овощи, яғни рационға біз әрдайым жеміс-жидектерді қосып отыруымыз қажет. Жеміс-жидектер болғанда, айттым, иә, қазіргі сезон ол анардың, алманың сезоны, жаңа мандарин деп айтып жатамыз, мандариннің сезоны, иә. Жүзім пока жеудің қажеті жоқ, қыздар. Ана жаңағы қызылша жесеңіздер болады, иә, қызылшаны көмектеседі дейді, бірақ енді қатты көмектеспесе де өзінің бір определенный дәрежеде көмектеседі сіздерге ішті жұмсартуға. Одан соң чернослив деп айтып жатамыз, иә, чернослив, яғни сухофрукты, немесе слива. Егер таба алсаңыздар, оны да қолдансаңыздар болады рационда. Көбірек қолданыңыздар, өйткені жаңағы запордан сіздер толыққанды құтылуларыңыз керек. Келесі, сорпа. Сорпа, яғни пайдалы май болып саналады, иә. Оның құрамында сіз аласты сүйектерді, мысалы, қайнатасыз. Сүйектерді қайнатқан кезде ол жерде пайдалы майлар шығады, дұрыс па? Сіз ет ассаңыз да, мысалы, сүйектерді саласыз, жаңағы қазы қарта саласыз деген сияқты, ол жердің барлығында пайдалы майлар бар, қыздар. Оның барлығы сіздің денсаулығыңызға, жаңағы ішті қатырмай, дұрыс тамақтанған кезде пайдалы май біздің ағзаға барған кезде, асқазан ішегіміздің барлығы майланған кезде бізде запор деген проблема болмайды, қыздар. Дәл солай сіздер де сорпа, сұйықтықты көбірек ішіңіздер. Сұйықтық болғанда ол сұйықтықтың ішінде пайдалы майлар да болуы мүмкін. Ал егер сіз күнде, мысалы, сүйек қайната алмаймын, жағдайым жоқ дейтін болсаңыз, қарапайым льняное масло, оливковое масло таңертең аш қарынға бір аз қасықтан ішсеңіз болады. Аш қарынға еш нәрсе қоспай өзін ішіп аласыз, сонда сіздің жаңағы ешқандай бұл зиянды холестерин емес, құрамында пайдалы май болғандықтан біздің асқазан ішекті майлап тұрады. Яғни сол арқылы сізде запор деген проблема болмайтын болады, қыздар.
түсінікті иә, мен сізге рационды барлығын айтып бердім, не істеу керек, не жеу керек екенін. Көбінесе жаңағы до обеда қыздар фрукты жейміз, после обеда желательно овощи, яғни түскі және кешкі асқа біз жаңа әртүрлі көкөністерден салаттар жасап жеуіміз қажет. Көбірек жаңағы жасыл жапырақтар деп айтып жатамыз, иә, зелень, вот көбірек қолданыңыздар, тоже көмектеседі сіздерге запордан құтылуға. Ал егер жаңағы жүктіліктен соң немесе қандай да бір операциядан соң запор болған болса, онда міндетті түрде оны дәрігерге айтып, егер қандай да бір асқазанда проблемалар болатын болса, оны дәрілік дәрігер жазып берген қарапайым дәріханадан алынған дәрілермен емдесеңіздер болады қыздар. Бірақ барлық жерде дәрігер сіздерге дұрыс тамақтануды айтады қыздар, оны міндетті түрде ұстануымыз қажет. Енді тағы да не істеуіміз қажет, иә, рационның барлығын білдік, рационның барлығын орындаймыз, біздің проблемаларымызды білдік, қандай бізде нені істемей жатқанымызды білдік, иә, мысалы отыратын болсаңыздар, дайым мен отырып жұмыс жасаймын, вот поэтому у меня запор деулеріңіз мүмкін, немесе мен суда аз ішемін, немесе мүлдем всегда диетада жүремін, сол үшін менде запор болуы мүмкін деп ойлауларыңыз мүмкін. Енді не істейміз? Енді бірінші қыздар, ол шак. Яғни мен өзім жаңағы марафонға қатысып жүрген қыздар көбісі проблема болып жатады, иә, осындай, иә, бастапқы үш күнде болып жатады. Өйткені біз дұрыс тамақтануға үйреніп жатқан кезде де біздің қыздарда запор болып жатады. Ол бастапқы үш күнде қалыпты қыздар, әрі қарай бірақ ол дұрыс емес, әрі қарай міндетті түрде қалпына келу қажет. Одан соң міндетті түрде шакты, яғни күніне 10,000 шак деп айтып жатамыз, иә, норма бойынша күніне 10,000 шак жүру керек. Дәл сізде егер шамаңыз келгенше көбірек жүріңіз. Өйткені көбірек жүрген сайын асқазан ішек жұмысы жақсы жұмыс жасайды, метаболизм жақсы жұмыс жасайды, сіз запордан құтыласыз иншалла. Бір, үйдің ішінде жүрсеңіз де болады, үйдің сыртында жүрсеңіз де болады, бірақ эффективнее үйдің сыртында таза ауада демалып, миды тынықтырып, стресстік жағдай болмау керек та. Енді ойлағаныңыздың барлығы бір жақсы позитивный ой болуы керек сізде, вот сонда сіз запордан құтыласыз. Бір. Екінші, вакуум қыздар. Вакуумды енді көбіміз дұрыс жасамай жатырмыз, иә, мүмкін менің вакуум курсыма қатысқан қыздар да болуы мүмкін араларыңызда, иә, сіздер мүмкін дұрыс жасап жүрген шығарсыздар. Өте қуаныштымын қатысқандарыңызға, өте қуаныштымын да қыздар, өйткені сіздер өмірлеріңізде өздеріңіздің денсаулықтарыңызға бір болсын жаңағы пайдалы нәрсе алып келдіңіздер деген сөз. Бір рет көрдіңіз, үйреніп алдыңыз вакуумды, өмір бақи сол, егер сізде запор болатын болса, сол вакуумды жасап жібердіңіз, жайлап жайлап өз қалпына келді да асқазан ішек жұмысы. Егер вакуумды дұрыс жасайтын болса, мына адам ішін тартып, ішін шығарған кезде, дұрыс демалған кезде адамның мына іш құрылысының жұмысы жақсарады, метаболизм жақсы жұмыс жасаған кезде сізде запор деген проблема болмайды. Ана тұрып қалған тамақтарыңыздың барлығы жайлап жайлап астына шығып кететін болады қыздар. Келесі, бізде міндетті түрде жаттығу, қимыл, қозғалыс. Яғни жаттығу жасаңыздар деп айтып жатамын, иә, шамаларыңыз келгенше. Егер аяқта варикоз болатын болса, аяққа нагрузка түсірмейтін жаттығу жасаңыздар. Жаңағы белде грыжа болатын болса, белге нагрузка түсірмейтін жаттығулар жасаңыздар. Өте көп қыздар қазір дамыған заман, интернет, ютуб деген көп, оның ішінде информация өте көп. Шамаларыңыз келгенше көбірек жаттығу жасаңыздар, егер іштеріңіз қатып жүрген болса, запор болған болса, тоже сіздерге жақсы көмектесетін болады қыздар. Келесі, мына таза ауа деп айттым, иә, таза ауада көбірек жүргенде біз ауаның барлығы біздің ағзаға барады ғой, түседі ғой, сол кезде біздің метаболизмнің жұмысын жақсартады, яғни асқазан ішектің жұмысын жақсартады, тоже сізге запордан құтылуға көмектесетін болады өзің қыздар. Одан соң жаңағы би, яғни қалай билейміз, не билейміз дейді, біз марафонға қатысып жатқан қыздар біледі, қандай билер билеп жүргенімізді біледі, иә, өте жылдам билер, оның барлығы сіздің запордан құтылуға көмектесетін болады қыздар. Одан бөлек, егер оның ешқайсысы прям көмектеспей жатқан болса, иә, клизма. Енді не істейміз? Амал жоқ, клизма істейміз. Аптасына бір екі рет жылы сумен клизма жасап, жаңағы артық токсинді шығарып тастауымыз қажет. Егер шығармай солай қиналып жүре беретін болсаңыздар, сіздің ол токсиннің барлығы бүкіл денені жаңағы улап тастайды қыздар. Сол арқылы да сіз ауырып қалуыңыз мүмкін.
Қазір сіздің асқазан ішегіңіз ауырған болса, ертең ол бүйрекке әсер етеді, ол ертең бауырға әсер етеді. Солай сізде әртүрлі аурулар пайда болуы мүмкін, артық салмақ та болуы мүмкін. Асқазаны дұрыс жұмыс жасамайтын қыздарда артық салмақ ол тез жиналады. Тез жай ғана бір тамақ жейсе болды, жай ғана айтып жатады ғой, су ішсем болды, артық салмақ қосылып кетіп жатады деген сияқты. Вот, видите, оның барлығы мына біздің асқазан ішектің дұрыс жұмыс жасамауы. Соның барлығын реттеуіміз қажет қыздар. Түсінікті иә барлығы. Енді сұрақтарыңыз болса сұрақтарыңызды қойыңыздар, сұрақтарыңызға жауап берейін, сонымен эфирді аяқтайық. Сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Қыздар, марафонға қатысқысы келетін қыздар, иә, маған осы жерде WhatsApp номері бар, инста парақшада, сол жерге жазсаңыздар, жеке де барлығын толықтай түсіндіріп беремін сіздерге. Вакуумға қалай қатыссақ болады дейді қыздар. Вакуумды да WhatsApp-қа жазыңыздар, қалай жүретінін мен сіздерге айтамын. Ешқайсысы қымбат емес қыздар, барлығы қарапайым үй жағдайындағы тағамдар, ондай қымбат ешқандай тағамдар жоқ. Түсінікті иә қыздар, сұрақтарыңыз бар ма? Так, мен мына жерде сұрақ көріп тұрған жоқпын, барлығы жаңа жылға дейін қанша килограмм тастауға болады дейді қыздар. Жаңа жылға дейін бір 15 күндей қалды иә уақыт, иә 25 күндей уақыт қалды. Бір 5-6 килограмм, ол сіздің өзіңізге байланысты. Әр организм әр түрлі. Үлкен салмақтағы адамдар көбірек тастайды, аз салмақтағы адамдар азырақ тастайды, жүкті адамдар мүлдем салмақ тастамауы мүмкін, бірақ өзінің денесі әр қарай толып кетпеуіне ықпал тигізеді. Мысалы менде қазір 10 килограмм салмақ, мысалы қазір менде 60 болған болса, қазір 70 иә салмағым 70, бірақ оның барлығы менде 8-ші ай беременность болғандықтан это нормально. Яғни сіз 9 айдың ішінде бір 14 килограмм қоссаңыз, 15 килограмм қоссаңыз, это считается нормальной. Ал одан көбірек ол уже сіз артық май жинап жатсыз, ертең ол босанған кезде балаңызға да қиын болып қалуы мүмкін, баланың салмағы өсіп кетуі мүмкін. Сол үшін жүкті әйелдер, сіздерге де міндетті түрде дұрыс тамақтанып жүру қажет. Так, сұрақтарыңыз сәлематсыздар ма дейді. Мен күнде гормондық дәрі ішем дейді, ішім қатады дейді. Неден дейді? Вот, видите, сіз дәрі дәрмек ішкендіктен сізде ішіңіз қату бар. Егер сіз рационды дұрыс ұстанып жүрген болсаңыз, онда жаңа судың нормасын, пайдалы майларды күнделікті қолданып жүрген болсаңыз, демек сізде проблема гормоннан. Гормонды реттеу керек, өз қалпына келеді сосын. Қыздарды оқытып жатсыз ба дейді Нұрай ханым. Менде қыздар, егер диетология курсын оқимын деген қыздар, диетология курсы 30 мың теңге. Ол жерде сертификат беріледі, ол жерде толық диетологияны үйретіледі. Эфир сақтала ма? Мен жаңа қосылдым. Эфирді сақтаймын иншалла. Түсінікті иә барлығы. Жақсы қыздар, олай болса мен эфирді аяқтайын. Мен жалпы ішек жұмысын дұрыс жасамай, үлкен дәретке көп бармаймын дейді. Жалпы ішек жұмысын дұрыс жасамайды. Я, сізде запор болған болса, онда сіз өзіңіз жаңағы мен айтқан тәртіп бойынша күнделікті ұстанып жүретін болсаңыз, рацион, жаттығу, вакуум міндетті түрде, иә. Сосын судың нормасын орындаңыз, ұйқының нормасын орындаңыз, стресстік жағдайлардан көбірек алшақтау жүріңіз. Соның өзі жаңа дәрі-дәрмекті алды-берлі іше бермеңіз, соның өзі сізге көмектесетін болады. Диетология курсы қыздар бір ай болады, яғни ол бағасы 30 мың теңге. Ол жерде сертификат беріледі, ол жерде толық диетология курсы үйретіледі сізге. Түсінікті, жақсы қыздар, олай болса сау болыңыздар.